Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін бізде 29-шы сабақ. Тақырып бізде дециметр. Бірінші есепке қараймыз. Суретке қара. Сырым әкелген фотосуреттердің ұзындығы мен ені нешеге тең дейді. Астыңғы суретте анасы, әкесі, баласы өлшеп отыр екен. Үстіндегі бірінші суретке қарасақ, сызғышпен өлшеніп тұр. Яғни ұзындығы астында бізде 10 сантиметрді көрсетіп тұр, ені 7 сантиметр. 10 сантиметр дегеніміз бұл 1 дециметр деп аталады екен. Осылай жазып аламыз. Келесі балалар бізде номері 2-ші есеп. Тапсырма бойынша сыныптан және үйден ұзындығы 1 дециметр, 9 сантиметр, 10 сантиметр, 8 сантиметр болатын заттарды тап және оларды салыстыр дейді. Балалар, бізде 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Яғни, бірінші есепте 1 дециметрде 10 сантиметр болса, демек екеуі бір-біріне тең болады. Менде мұнда тең деген қойылмай қалыпты, өзіміз қойып жазамыз. Келесі бізде 1 дециметр және 8 сантиметр дейді. Яғни өлшем бірліктері әртүрлі болып тұр. 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Яғни 10 сантиметр үлкен, 8 сантиметрден де. Енді бізде үшінші 10 сантиметр және 8 сантиметр салыстыратын болсақ, 10 сантиметр бізде 8 сантиметрден үлкен болады. Келесі бізде 1 дециметр мен 9 сантиметрді салыстырайық. Жаңа айтқандай 1 дециметрде бізде 10 сантиметр бар. Яғни 9 сантиметрден 10 сантиметр үлкен екен. Келесі 8 сантиметр және 9 сантиметр. Бұл жерде 9 үлкен екен. Соңғысы бізде 9 сантиметр және 10 сантиметр. Бұл жерде 9-дан 10 үлкен екен. Келесі бізде номері 3-ші есеп. Тапсырма бойынша екеуінің ұзындығын қосқанда 1 дециметрді құрайтын екі жолақ таңдап ал. Үлгі бойынша қосу мен азайтуға мысалдар құрастыр дейді. Үлгі бұл жерде балалар 2 сантиметр қосу 8 сантиметр тең 10 сантиметрге тең деген тапсырмада үлгіні қараймыз. Келесі 8 сантиметр қосу 2 сантиметр 10-ға тең. Бұл жерде бірінші қосып алған, одан кейін керісінше азайту берілген. Керісінше 10 сантиметрден 8 сантиметрді алғанда 2 сантиметр болады. 10 сантиметрден 2 сантиметр алғанда 8 болады. Осы сияқты үлгі сияқты біз есептер құрастырып қойдым. Осылай жазып шығамыз. Яғни бұл жерде екі жақты қосқан кезде 1 дециметр, бұл бізде 10 сантиметр. Мәні 10 сантиметр болу үшін мысалдар құрастыру керек. Мен 3 мысалда жазып қойдым. Осылай дәптерге жазып аламыз. Келесі бізде номері 4-ші есеп. Есепте дейді. 4 сантиметр қосу 3 сантиметр тең болады 7 сантиметрге. Келесі 1 дециметр қосу 5 дециметр. Бұл жерде өлшем бірліктері бірдей болғандықтан тек қана қосамыз. Яғни жауабы 6 дециметр болады. Келесі 10 сантиметр азайтамыз 5 сантиметр. Жауабы 5 сантиметрге тең екен. Соңғысы бізде 9 дециметр азайту 3 дециметр. Тең болады 6 дециметрге.